елімізге Алла Тағала халқымызға ризығын берсін. Осыдан 4-5 жыл бұрын мәжілістің жалпы отырысында Құрбан айттың алғашқы күні елбасы жарлығымен демалыс күні болып бекіді. Себебі құрбан шалып халықтың мол болсын деген мақсатты сауапқа жетуі. Бүкіл мұсылман әлеміне ұлық болған қасиетті Құрбан айт мерекесімен барша қала тұрғындарын, қонақтарды шын жүректен құттықтаймыз. Шалынған құрбандықтар қабыл болсын. Міне бүгін елбасымыздың сарабдал саясатының арқасында Қазақстан бірлігі жарасқан бейбітшілік пен татулық мекеніне айналды. Ол біздің ең жоғары құндылығымыз. Біздің егеменді елімізде осындай көп мемлекетті, көп ұлтты халық тату тәтті өмір сүрген бұл өте маңызды жетістік. Осы жетістігімізді біз сақтап, ары қарай да кейінгі ұрпаққа жолдауымыз қажет. Жыл айналып жететін осынау ұлық мереке құрбан айтты, бізде жағдайымыз жетсе құрбан шалып Алланың сауабын алып нұрланайық та. Жандос Хамза, Манарбек Кушелев, Рустам Жұмашев, ТДК Ақырғы телеарнасы. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз, екінші бөлімде көретіндеріңіз. 155 жылдық тарихы бар Островский атындағы орыс драма театры 10 қазан күні өзінің кезекті маусымын ашпақ. Келе шаңырақ өз көрермендерін қандай жаңалықтармен қуантпақшы, бұл жөнінде мен Ақбота Болатқызы айтып беретін боламын. Ақжайық футбол клубы жанкүйерлеріне жеңіс сыйлады. Қала мен облыс аумақтарында тұрғын үй секторларының шығатын өрт саны артып отыр. Бұл туралы облыстық төтенше жағдайлар департаментінің мамандары мәлімдеуде. Өткен демалыс күндерінің өзінде қаламыз бойынша 5 өрт оқиғасы тіркелген. Сондай-ақ Зеленов ауданының Янайкин ауылындағы үй өртке орану салдарынан 2 адам мерт болды. Тілші материалында толығырақ. Қалалық төтенше жағдайлар департаментінің берген мәліметтеріне сүйенсек, 2013 жылы барлығы 194 өрт оқиғасы тіркелсе, ағымдағы жылдың 10 айында 235 өрт оқиғалар тіркеліп отыр. Бұл көңіл көншітпейтін мәлімет. Өрттің көбеюіне көбінесе себеп болып отырған абайсыздық, өрт ережелерінің сақталмауы болып отыр. Соның салдарынан биылғы жылы өрт оқиғалар күрт көбеюде. Осы тәуліктің ішінде екінші өрт ол дедін Жылаева кенті, Тұрдауай көшесі 24 мекенжай бойынша болған. Ол жеке тұрғын үй жанды, тұрғын үйдің төбесі. Жалпы өрттің көлемі 50 шаршы метр құралды. Бесінші өрт ол дедін өткен тәулікте болған. Деркол кенті, ПДП 2, участок 4, жеке монша жанған. Қазіргі кезде осы өрт туралы анықтау жұмыстары жүргізіліп, өрттің себебі неден болғанын анықталуда. Сонымен қатар 3 қазан күні түнгі сағат 12-лер шамасында Зеленов ауданы Янайкин ауылында 25 шаршы метрді құрайтын тұрғын үй өртке оранған. Салдарынан жалын ошағынан 1969 және 1954 жылғы 2 адамның мүрдесі табылыпты. Алдын ала болжам бойынша өрттің шығуына үйдің ішінде темекі тарту себеп болып отыр. 2014-2015 жылғы жылыту маусымына әзірлік кезеңінде тұрғындардың тұрмыстағы электр бұйымдарын пайдаланудың ережелерін бұзбау, қатаң сақтау және сонымен қатар кішкене балаларды қараусыз қалдырмау, олардың отпен ойнауына жол бермеуді шақырамыз. Өйткені қазіргі кезде жыл бойына алып отқан өрттердің 80%-на жуығы тұрғын үй секторында болып отыр. Және осы өрттерден тұрғын үй секторында қайғылы қазада 6 адам қаза тапты. Айта кетейік, облыстық төтенше жағдайлар департаменті өлкеміздегі тұрғын үй секторындағы өрт қауіпсіздігі айлығын жариялап отыр. Бүгінгі күні облыс бойынша 14 мыңнан аса үй араланып, 44 мыңнан аса тұрғынға өрт қауіпсіздігі түсіндірілген. Өрт тілсіз жау демекші, бұл құбылыстан әрдайымда сақтанып жүрген абзал болар сөзсіз. Сайтбасар, Манарбек Кушалиев, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Қазан айы басталып, салқын ерте түсуіне байланысты қаламызда жылыту науқаны бүгіннен басталды. Яғни 6 қазаннан бастап осы апта соңына дейін тұрғын үйлерге жылу берілмек. Бұл жөнде қаламыздағы Жайық жылу қуат акционерлік қоғамы ашық мәлімдеп отыр. Бүгінгі күні пәтер иелері кооперативіне қарайтын 770 көп қабатты тұрғын үй болса, солардың төлқұжаты дайын деген 720-сы ғана жылу берілмек. Сондай-ақ пәтер иелері кооперативі қызметіне ілінбеген 346 тұрғын үйдің тек 94-і жылумен қамтылмақ. Ал әзірге жылумен қамтылуға жатпайтын көп қабатты баспаналардың келешек тағдыры төлқұжаттың дайын болмауына келіп тіркесе керек. Подача тепла в жилые дома. Қала бойынша тұрғын үйлерге жылу беру 6 қазаннан басталды. Бірақ бұл бірінші кезекте тұрғын үйлердің паспорттарының дайын болуына байланысты. Бүгінгі таңда пәтер иелері кооперативтеріне қарайтын 770 тұрғын үйдің 720-сы жылумен қамтылмақ. Өйткені олардың төлқұжаттары дайын. Ал пәтер иелері кооперативтеріне жатқызылмайтын 346 тұрғын үйлердің тек 94-і ғана төлқұжаттарына алып отыр. Сондықтан оларға жылу бермекпіз. Ал әлеуметтік маңызы бар деген 75 нысанға 1 қазаннан бастап жылуды беріп тастадық.
Бас Қазақстан облысында киіктердің саны 39 мыңға жетіп отыр. Бұл туралы облыстық жануарлар дүниесін қорғау, өсімін молайту және пайдалану саласындағы реттеу мен бақылау бөлім мамандары мәлімдеуде. Жалпы киіктерді аулауға 2020 жылға дейін моратория жарияланған болатын. Соған байланысты бұл жануарды ату мәселесі қатаң қадағалауында. Мамандардың айтуынша ағымдағы жылы бұндай қылмыстың бір жағдайы тіркелген. Дәлірек айтсақ, 27 тамыз күні Жәнібек ауданында 3-1 браконьер ұсталып, олардан 18 киіктің кесілген мүйізі табылған көрінеді. Қазіргі таңда қылмыстық іс сотқа жолданып отыр. Қазталқыны ауданның бойында охотзоопром қызметкерлерімен бірге киіктерді қорғау іс-шараларын жүргіздік. Ол үшін әдейі арнап Алматыдан Ми-2 деген тікұшақ вертолет шақыртып, сол вертолетпен оңтүстік облысымыз Орда, Казталовка, Жәнібек, Жаңғала және Тасқала аудандарын киік басының жаңағы қорғау жұмыстарын сол вертолетпен үстінен қарасақ, төмені жаңа төрт ауданға төрт бағытқа көліктермен, жаңа автокөліктермен охотзоопромның қызметкерлерімен бірігіп жұмыстар өткіздік. Орал қаласының Островский атындағы орыс драма театрының 10 қазан күні өзінің кезекті маусымын ашып, тұрақты көрермендерін тағы да қуантпақшы. Бүгінде театрдың өнер ұжымы қызу дайындық үстінде. Аталған театрдың дайындығы барысымен танысып қайтқан Ақбота Болатқызы толығырақ тарқатып беретін болады. Михаил Сарискийдің «Задуме зайцами» атты пьесасы дәл осындай атаумен Островский атындағы орыс драма театры өзінің 156-шы маусымын ашуға қызу дайындық үстінде. Көрермен назарына жол тартқалы жатқан бұл музыкалық комедия ел театрларының киелі сахнасында 100 жылға жуық уақыт бойына сомдалып келе жатырғанын айта кеткен жөн. Спектакль молодой, свежий, в нем занята вся. Бұл театр 156-шы театрлық маусымын ашпақ. Мен әрі сұхбатында бұл театр ең көне театрларын бірі деп айтудан жалықпаймын. Бұл пьеса Михаил Старицкийдің шығармасы. Қазір қызу дайындық үстіндеміз. Өткені санаулы күндер қалды. Қазан айының 10 мен 11 аралығында театр төрінде орындалатын Михаил Старицкийдің пьесасының оқиға желісі сәнқой әрі жаңғалақтау қасиетімен ерекшеленетін кейіпкер Галахвастый Мырзаның толсынан жасалған іс-әрекетінен өрбейді. Яғни ол қалада орналасқан жастараз салонын картаға салып, кейін одан айырып қалады. Жағдайын түзету үшін есеппен үйленбекші болады. Ал осы шығармада Галя есімді ең қарапайым әрі нәзік кейіпкерді сомдап, өнер жолын алғаш бастап жатырған Элеонора Бақтыгереева өз өнер жолын бұл театрдан бастағанына өте қуанышты. Я родилась и прожила всю жизнь в России. Мен Ресейдің Саратов облысында туылдым. Осы уақытқа дейін сонда тұрдым десем де болады. Бәрі толсынан шешіліп, қазір осы келі шаңырақта алғаш еңбек жолымды бастап жатырмын. Комедиялық қойылымда мен Галя есімді әдемі нәзік қызды сомдаймын. Ал әрі қарай театрға келгесін көретін боласыздар. Шымылдығын тұрып, жаңа қойылымдары мен көрермен қошеметіне бөленген соң, бұл өнер ордасы жақын уақытта Астана, Атырау қалаларына өнер көрсету үшін жол тартпақшы. Ақбота Болатқызы, Дәурен Дүйсенбиев, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы. Жергілікті Ақжайық командасының аяқ допшылары Екібастұз футбол командасын ойсырата жеңді. Аталмыш кезекті ел біріншілігі лигасының тартысты ойыны жергілікті алаңда оздырылған болатын. Қарсыластарының дайындығының жоғарғы деңгейіне қарамастан, біздің аяқ допшылар 4-1 есебімен жеңіс тұғырынан көрініп, жанкүйерлерін бір марқайтты. Толығырақ тілші бейнематериалында. Алдыңғы жеңістен еңсесі көтеріліп, жоғарғы рухпен ойынды бастаған жерлестеріміз 17-ші минутта алғашқы есепті ашты. Қақпаға соғылған бұл голдың авторы Алексей Мальцев болды. Алайда Екібастұз командасының аяқ допшылары тиім сәтті пайдалана біліп, 2 минуттан соң есепті теңестірген болатын. Жігіттер жақсы ойын көрсете білді. Алайда бірінші таймдағы ойын жоспардан тыс шығып кеткен болатын. Бірақ соған қарамастан аяқ допшылар күш-жігерлерін жинап жеңіске жетті. Нағыз командалық ойын көрсетті. Әрине бұл соң емес, алдағы кездесулерге қызу дайындалып, бүгінгідей жақсы нәтиже көрсетуге тырысамыз. Ойынның екінші жартысында жергілікті аяқ допшылар араға аз уақыт салып, қатарынан қарсыластардың қақпаларына гол салып үлгерді. Дәлірек айтсақ, Ақжай футбол командасының легионері Махир Карич 49-шы минутта, ал Бауыржан Омаров 10 минуттан соң аталмыш ерлікті қайталаған болатын. Екібастұз аяқ допшылары жеңіліске тойтарыс бере алмаған соң ба, әлде ашуға салынғасын ба, кім білсін, әйтеуір дөрекі ойын көрсеткен болатын. Соның салдарынан төрешіден екі мәрте ескерту алды.
Басында ойын қиын болды. Жаттықтырушымыз демалыс уақытында жақсы сөздер айтып, бойымызға күш жігер берді. Сондай ақ жанкүйерлеріміз де қуантты. Бұл команда біздің басты қарсыласымыз болатын. Себебі оларда негізгі мақсаты Премьер Лигаға шығу болып табылады. Соған қарамастан мен жеңіске жеттім. Айта кету керек, күннің суықтығына қарамастан Ақжайықтың жанкүйерлері стадионда лық толы болды. Жалпы ойын соңы 4-1 есебімен аяқталып, жерлестеріміздің еншісіне келіпті. Қазіргі таңда Ақжайық командасы турнирлік кестесінің 4-ші орнына жайғасты. Алдағы ойындарда тағы да аталмыш жеңістерге жетсе, 1-ші орынға ілігуге мүмкіндік бар. Саид Басар, Нұрлан Кунашев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Құрметті көрермендер, арна тілшілерінің дайындаған жаңалықтар легі осындай болды. Қадірмен дағайын астарлы ақиқаттарыңыз болса, біздің телеарнамызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше сау, аман болайық. Жүргізушілердің имиджін қалыптастырған гламур салоны мекенжайы Орал қаласы Алмазов көшесі 71. Байланыс телефоны 54-72-78. Жүргізушілерге киім ұсынған сити-центр сауда ойын орталығы, купе және промот бутиктері. Жаңалықтар қызметі демеушісі биосфера дәріхана сауда маркеті. Бұл дәріхана жаңа заманғы көп салалы денсаулық пен сұлулықтың орталығы. Жаңалықтар қызметі демеушісі биосфера дәріхана сауда маркеті. Бұл дәріхана жаңа заманғы көп салалы денсаулық пен сұлулықтың орталығы.